Баршаңызға ассалаумағалейкум. Дәл осындай әдемі көрнекілікті балаңыздың өзі 4 жастан асқан болса, оңай жасай алады. Өте тез, қысқа уақытта және жасалуы да оңай. Ол үшін бізге сызғыш, қарындаш, картон қағаз кез келген түсі жарай береді. Қайшы, крей, сонымен қатар әртүрлі көлемдегі жүрекшелер қажет болады. Бұл жүрекшелерді жасау үшін түрлі түсті қағаздарды қолдансаңыз болады. Менде түрлі түсті қағаз болмағандықтан осылай ақбетке бірыңғай етіп шығарып алдым. Енді көрнекілікті жасау үшін алдымен балаңыздың қолын картон қағазға бастырып шығамыз. Құрметті аналар, менің каналымда сіздің балаңыз үшін әртүрлі дамытушы ойындар бар. Өзіңізге қажетті өте көп мағлұматтар бар. Соларды тыңдағыңыз келсе, дамығыңыз келсе, менің каналыма тіркеліп алсаңыз болады. Балаңыздың қолын бастырып болғаннан кейін сызғыштың көмегімен төменгі жағынан шамамен 7-8 см жоғарыдан осылай ұзынша етіп сызықтарды жүргізіп аламыз. Бұл және қолымыздың тік тұрып өзінің салмағын өзі ұстай алу үшін қажет болады. Кейінірек, егерде балаңыз қайшымен жұмыс жасай алатын болса, балаңызға бастырылған қолды және төменгі жағынан 7 см қалдырып сызып алдық қой, соның барлығын қиып шығуды өтінеміз. Егер балаңыз қайшымен жұмыс жасай алмайтын болса, онда өзіңіз қиып шықсаңыз болады. Мінекей қиып алдық, және де ұзынша етіп сызылған төртбұрышымыздың жоғары жағынан төменгі жағынан айқастыра етіп ақырын қайшымен қиып аламыз. Соңына дейін қимаймыз, шамамен 3 см қалдырамыз. Сол кезде көрнекілік тік тұратын болады. Жүрекшелерді қиып алдын ала дайындап алдық, және де оны қолымызға, саусақтардың ұшына барлық жерлерге жапсырып шығамыз. Яғни бұл шын жүректен жасалған сыйлық деген мағынада өзіміздің махаббатымызды, сыйластығымызды білдіру мақсатында жасалынған дүние. Біз бұны мұғалімдер күніне жасадық. Сіздер қатып қалған қағидада жоқ, ата-әжесіне сыйлық ретінде, тәрбиешілерге сыйлық ретінде, кез келген мерекелерде сыйлауға болатын өте тамаша вариант. Саусақта бос орын қалмайтындай барлық жүрекшелерді желімнің көмегімен жапсырып шығамыз. Құрметті аналар, тағы да айта кетейін, егерде каналыма тіркелмеген болсаңыз, тіркеліп осы видеоны өзіңіздің таныстарыңызға жіберіп қойсаңыздар болады. Бұл біз үшін өте керемет қолдау болатын еді. Сіздермен бірге болған Жансая және менің қызым Амина. Келесі видеоларда кездескенше, ассалаумағалейкум.